колледжінде актер бөлімінде оқып жүрген кезде режиссураға махаббатым оянды, маған қызықтырды. Театрға, спектакльдерге көп келе жүріп, режиссураға деген соның ар жағында, актерстің ар жағында, актерскийдің ар жағында не болып жатыр, сахнаның ар жағында бұл қалай спектакль туындайды, соның бәрін мен қызықтыра бастады. Колледжді актерскийді бітіргеннен кейін академияға 5 жылдық режиссура бөліміне түстім. Болат Манашұлы Атабаевтың шеберханасында. Алғашқы туындым Иран Оразбаевтың Бөшкө спектаклі. Бөшкө пьесасынан Бөшкө спектаклін қойдым сол жақта. Ең бірінші туындым сол болды. Содан кейін екінші қойылымның Тараз қаласындағы облыстық драма театр Тараз қаласында. Онда Жан Кактоның, француз драматург Жан Кактоның «Адам даусы» сол пьесаны қойып, жас режиссерлер арасындағы байқауда дебют фестивалінде гран-при жеңіп алдым. Ондай режиссерге көп полномочия берілді дейді. Полномочия көп берілді. Актердің, режиссердің ақ деген алғыс, қара деген қарғыс болды дейді. Дейді, ел мен естуім бойынша. А қазір басқа заман, қазір жаңа заман, қазір 21-ші ғасыр, қазір актерлар мен режиссердің терезесі тең. Жақсы спектакльдер қойып, онда өзімнің қазіргі ойымда жүрген жоспарлап отырған спектакльдерім бар, қойылымдарым бар, пьесаларым бар. Оны Құдай қаласа, оның да уақыты келеді, қоям. Содан кейін менің мақсатым, межем, шетелмен араласу, қазақ театрын таныту.